армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Мейрамгүл Салқынбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріміз: Абай қаласына қарасты Бам елді мекенінің жолдарын су шайып, үйлерге де кіріп жатыр. Ал жергілікті әкімдік қызметкерлері көмек қолын созуға асығар емес. Дома топят, дворы топят. Қарағанды облысындағы бірнеше елді мекенге еріген қар су кіре бастады. Қарқаралы ауданындағы 10-ға жуық үйді су шайып кеткен. Аймағымызда мектеп ғимараттары ескірген, заманауи құрылғылар алынбаған, балабақшаға кезекте тұрған бүлдіршіндер саны көбеюде. Абай қаласындағы жөндеу көрмеген жолдың мәселесін арнамыздан өткен жылдан бері айтып келе жатырмыз. Алайда жақын арада жөндейміз деп уәде беріп, тілшілерді шығарып салатын әкімдік қызметкерлері іске кірісуге асығар емес. Қар ери бастағалы шағын қала мен осыған қарасты Бам елді мекенінің жолдары су астына кете бастады. Тіпті қар суы тұрғындардың үйлеріне де кіре бастаған. Осылай аламыз. Бір сағат сайын осы екі шелек, үш шелек алам. Қарлығаш Маханованың күнделікті жұмысы үй ішіне кіре бастаған суды шелекке жинаудан басталады. Абай қаласының тұрғыны күн жылып қар ери басталғалы күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айырылдым деп шағымдануда. Төрт баласына алаңдаған ана түні бойы баспанаға келген суды шелектеп сыртқа төгетінін айтады. Қорқыныштысы, күн сайын кіре беріске келетін судың қарқыны да күшейіп келеді. Құндақтағы баламен қайда барып, уақытша паналарын білмей дал болған тұрғын өз күшімізге ғана сенуден басқа амалы жоқ деп отыр. Мен ұйықтамаймын, потому что оның үшін суын аламын. Үйіме кіріп кетпесін деп аламын сол суды. Хотя бы қыста бір мезгіл қарды тазаласа ғой мына жер. Мына тау болатын мына жердің барлығы. Такси келмейді, скорый келеді, анау айдала жақта тоқтайды. Сосын біз неге жеткенше білмеймін енді. Мұндағы халық хал үстінде жатсаң да көмек келмейтінін айтып ашынады. Тіпті бірнеше мәрте жедел жәрдем шақырғанымен дәрігерлер жолдан өте алмай кері қайтқан. Мектеп оқушылары да жиі сабақтан қалатын көрінеді. Себебі су мен саз басқан жолдармен адам түгілі көліктердің өзі жүре алмайды дейді тұрғындар. Дети в школу ходят, постоянно грязные, не успею до школы дойти, уже грязные. Дома топят, дворы топят. Таксисты отказываются к нам ехать, скорые отказываются ехать к нам. У всех машины, у всех никто не выйти, не то что пешком, на машинах выехать не можем. Тұрғындардың бізге айтқан өкпе назын тексермек болып такси шақырттық. Алайда жолаушы тасымалдаушы елді мекен атауын ести салысымен бірден бас тартты. Такси, здравствуйте. Здравствуйте, можно мне машину на железнодорожное 153? А, очень извиняюсь, мы вам туда машину не можем прислать по причине того, что проезда у вас нету и машина застрянет у вас. Ленин көшесінің жолдары жөндеу көрмегеніне 15 жылға жуықтапты. Жағдайды ретке келтіруге шенеуніктер де асығар емес. Айтуланша, бұл жолды жөндеуге мемлекеттік бюджеттен қаражат қарастырылмаған. Шұңқырлы жолдар ағымдағы жылы жөнделеді деп жоспарлануда, қазірдің өзінде жиналған судан мұзды тазартып жатырмыз. Алайда ауа температурасы көтерілгендіктен қар тез еріп барлығын тазартып үлгермей жатырмыз. Қолымыздан келгенше тазартуға тырысамыз. Бірақ бұл жолдарды толық жөндеуден өткізуге биылғы жылы бюджеттен қаражат қарастырылмады. Демек, Абай қаласының тұрғындарына әлі бірталай уақыт қиналуларына тура келеді. Әр күн үреймен өтіп жатқан халыққа үй маңын жайлаған қалың сумен өз күштерімен ғана қарсы тұрудан басқа амалдары жоқ. Айжан Ералқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облысымыздың бірнеше ауылына еріген қар суы келіп, тұрғындардың баспаналарына кіріп жатыр. Мына бейне жазбаны Қарқаралы ауданындағы Нұркен ауылының тұрғындары арнамызға жіберді. Қар суы халықтың үйлеріне кіре бастағандықтан резеңке етік киіп жүруден басқа амалымыз жоқ дейді. Ал шет ауданына қарасты Ағадыр кентіне кірген су халықтың жүріп тұру мүмкіндігін қиындатып жіберген. Жағдайдың ушығуына екі күн бойы жауған жаңбыр да себеп болып отыр. Тұрғындардың сөздерінше, қызыл судың көлемі былтырғыдан екі есе көп. Бейне жазбада су он шақты үйге кіріп үлгергенін анық байқауға болады. Ресми мәлімет бойынша зардап шеккен адамдар жоқ. Кеше бүгін екі күн қатарынан қатты жаңбыр жауды. Балалардың бәрін. Есесіне жаңбыр далалардың бәрін еріткеніне байланысты, қазір дала суы хронистен өтіп жатыр. Нұркеннен және Ағадырдан. Ағадырда таңертең 10 сантиметр көлемінде биіктікте болса, қазір уже түсіп жатыр. Кешке дейін Нұркен мен Ағадырда судың деңгейі түседі деп айтып отырмыз. Болжап отырсыз, болжап отырмыз, иә, өйткені
бүкіл жерде бізде облыс бойынша 54 арнайы су несі бақылау бекеті бар ғой. Су бақылау бекеттерінің барлығының алдын алану алдында нелерін қарап отырады ғой, қай жақтан келіп жатыр, нетіп жатыр. Қазір судың несі деңгейі уже түсіп келе жатыр. Облыс бойынша өзендердің мұздарын жару керек, ал су басу қаупі төніп тұрған аймақтардың барлығы тәуліктік бақылауға алынсын. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов облыстық төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлеріне осындай тапсырма қойды. Кездесуде облысымыздағы су басу қауіптілігі бар елді мекендердің бүгінгі жағдайы да талқыланды. Төтеншеліктердің мәліметіне сай, көктемгі су тасқын қаупі сәуірдің алғашқы 10 күндігінде еселене түседі деп күтілуде. Аймақ кез келген оқиғаға жоғары дайындық режимін ұстануда. Ағымдағы жылы су қоймаларының барлығында қар мөлшері жылдағыдан көп түскен. Ең қауіпті деген аймақтар қатарында Бұхар Жырау, Осакаровка, Абай, Нұра, Шет және Қарқаралы аудандары бар. Бұл аймақтарда өзен сулары ерігенде 15 сантиметрден 3 метрге дейін жоғарылайтын көрінеді. Егер де су таситын жағдайда 1,5 километрден 3 километрге дейін жетеді. Жиын барысында су тасқынын болдырмау мақсатында мұздарды жару керек екендігі ескерілді. Ерлан Қошанов бұл бүгінгі таңдағы басты мәселе екенін де айтты. Бүгін Қарағанды қаласы аумағында антитеррорлық оқу-жаттығулары басталды. Шара аясында жедел штабқа қажетті күш пен құралдардың дайындығын тексеру міндеттелген. Оқу-жаттығулар тиісті қиындық элементтерімен шынайы ұрысқа жақын жағдайда ұйымдастырылды. Сондықтан қаланың кейбір көше жолдары жабылды. Облыстық ішкі істер басқармасы қала қонақтары мен тұрғындарынан өткізіліп жатқан жағдайларға түсіністікпен қарап, сабырлық сақтауды және үрейге бой алдырмауын сұрайды. Қарағанды облыстық мәслихатының депутаттары аймақ басшысы Ерлан Қошановтың қатысуымен кезекті отырыс жиынын өткізді. Бұл жолы халық қалаулылары білім мәселесін көтерді. Аймағымызда мектеп ғимараттары ескірген, заманауи құрылғылар алынбаған. Балабақша кезекте тұрған бүлдіршіндер саны да көбейіп барады. Жезқазған мен Сәтбаевта жаратылыстану пәндерінің мұғалімдері жетіспейді және кәсіби мамандар да аз, дейді депутаттар. Аймағымызда жедел арада 5 мектепті жаңадан салып бітіру қажет. Осынау білім ордалары министрліктің қолдауымен мемлекет қаржысына Қарағанды Теміртау Саршығанда тұрғызылуы тиіс. Ал мектептерге жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін 19 миллиард теңге керек. Өңірде жалпы 7800 оқушы оқуы тиіс, 10 мектеп жетіспейді. Жекеменшік мекемелер мемлекетпен бірлесіп 13 балабақша ашқан. Линолеум все заклеены скотчем. Линолеумдердің барлығы скотчпен жапсырылған. Асханада жағымсыз иіс мүңкіп тұр. Құрылғылары ескі. Бұл мектеп Қарағанды қаласының орталығында орналасқан. Осыған қарап, өңірдегі басқа да мектептерді елестетуге болады. Аймақ басшысы мектептерді салуға және жөндеуге қаржы бөлу керектігін ескертті. Биылғы жылдың бюджеті есептеліп қойғандықтан, ол қаражат келесі жылы бөлінбек. Депутаттар әкімді қолдады. Сондай-ақ халық қалаулылары мұғалімдердің айлығы аз екенін де ескертіп өтті. У молодого специалиста она равна 43 000 тенге. Жас мамандардың айлығы 43 000 тенге, тәрбиешілер 35 000 тенге, тәрбиешілердің көмекшілері 25 000 тенге алады. Облыстық мәслихатта Бұқар Жырау ауданы мен Абай ауданында елді мекендердің аумақтық ауысуы белгіленді. Енді Дубовка ауылы Абай ауданына қарайтын болды. Принято совместное постановление акимата. Облыстық әкімдік пен мәслихаттың шешімімен Қарағанды облысының Бұқар Жырау және Абай аудандарының аймақтық шекаралық бөлінісі бекітілді. Осы шешімнің негізінде Дубовка ауылы Абай ауданына берілді. Облыс әкімінің айтуынша, бұл мәселелердің барлығы халықпен кеңесе отырып шешілуі тиіс. Халық қалаулылары мен атқарушы билік алдағы уақытта бірлесе жұмыс жүргізіп, түйінді түйткілдерді оңтайлы шешу қажет, дейді аймақ басшысы. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда діни әдебиеттер рұқсат етілген жерлерде ғана сатылуы тиіс. Сондай-ақ бүгінгі таңда имамдардың заң тұрғысындағы білімдерін арттыруда маңызды болып табылады. Осы және өзге де мәселелер прокуратура қызметкерлерінің облыс имамдарымен кездесуі барысында талқыға салынды. Семинар-тренинг «Халық сенімі» жобасы аясында құзырлы мекеме мамандарымен ұйымдастырылды. Шараның мақсаты мемлекеттік дамудың негізгі зайырлық принциптері және дін мен дәстүрдің қарым-қатынасы. Сонымен қатар миссионерлік қызметпен айналысудың заңдылығын түсіндіру. Жиынды бастаған Қазбек би аудандық прокуратурасының маманы Самал Мұсаханова имамдардың заң тұрғысында біліктілігін арттыруға жетекендігін айтты. Ал облыстық діни істер басқармасының бөлім басшысы Серік Қуатұлы қаламыздағы мешіттердің коммуналдық мәселесін сондай-ақ діни әдебиеттерді дұрыс тарата білу шаралары мен рухани тақырыптарды мешіттен тыс мекемелерде сауатты талқылауды тілге тиек етті. Саяси ғылымдарының кандидаты Дастан Бақытбекұлы болса, аталмыш шараға өзге
елдердегі діннің дамуы, халықтың өмір сүру жайын түсіндіру мақсатында слайд көрсетіп, имамдарға тереңдете айтып берді. Әр баяндамадан кейін имам молдалар тақырыпқа сай сұрақтарын қойып, тұшымды жауаптарын алды. Осы семинарларда көптеген жаңадан мысалы бір методикалар болса, немесе тәсілдер болса, соның бәрін қазір политолог болсын, жаңағы келген осы өткізушілер осыны жан-жақты түсіндіріп, талқылаймыз. Қазақстан әлемге халқы үш тілді пайдаланатын мәдениетті ел ретінде танылуы тиіс. Шаһарымыздағы нөмірі 57-ші қазақ мектебінде үш тұғырлы тіл саясатын қолдап, бірқатар пәндерді ағылшын тілінде жүргізе бастаған. Лицей жағдайында көп тілдік элементтерін қолдану жобасы аясында аталмыш оқу ордасының ұстаздар қауымы да тіл меңгеру курстарынан өтіп жатыр. Бұл номер 57-ші мектеп жанынан құрылған шағын орталық мектеп жасына жетсе де кішкентай бүлдіршіндер ағылшын әліппейін жаттап біршама сөздерді де үйреніп үлгерген. Өз кезегінде мамандар ересек адамдарға қарағанда жас балалардың тілді меңгеру қабілеті жоғары болады дейді. Қазір аталмыш оқу ордасындағы жас мамандар бірқатар пәндерді ағылшын тілінде оқытуды бастап кеткен. Ал тілді енді меңгеріп жүрген ұстаздар қауымы аптасына бір реттен дәріс алып, пәндік терминологияларды үйренуде. Түсіпов Жанат тарих пәнінің ұстазы, заман талабынан қалысқысы келмейтін оқытушы, демалыс уақыты болса да курстан қалмай ағылшын тілін үйреніп жүр. Енді мен ойымша 50 жылда ел жаңа дейді, қазіргі заман талабы бойынша бізге де осы ағылшын тілін игеруге керек деп ойлаймын. Енді мен өзім қазір ойлауымша, біз қазақ халқы енді екі тілді біз еркін игерудеміз. Орысша да, қазақша да біз жақсы білеміз. Енді мынау ағылшын тілді игеруге атсалысып отырмыз. Номері 57-ші мектеп оқу жағдайында көп тілділік элементтерді пайдалануда 2014 жылдан бері қолға алған. Қазір оқу ордасында физика, информатика, география сияқты техникалық пәндер ағылшын тілінде жүргізіліп жатыр. Алдағы уақытта мектеп басшылығы жаратылыстану бағытындағы барлық пәндерді шет тілінде өткізуді жоспарлап отыр. Үш тілде оқытып, балаларды жаратылыстану бағытында, сол бағытта жұмыс жасап жатырмыз балалармен. Ол мектепке дейінгі білім беруден басталады. Біздің мектеп лицейде шағын орталық болғандықтан, сол шағын орталықтан бастап ағылшын тілін балаларын жаттықтырамыз. Онан кейін 5-ші сыныптан бастап осы жаратылыстану бағытындағы пәндерден қосымша терминдерді ағылшын тілінде оқытып, соны ағылшын тілінде аудармасын жасатып, қазақша жұмыстар жүріп жатыр. Айта кетейік, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 2019 жылға дейін елімізде үш тілді білім беруге көшуде еш кедергі болмауы керек деп айтқан болатын. Сол себепті де алдағы 10 жылдың ішінде кез келген орта мектептің оқушылары шет тілін толық үйреніп, еркін сөйлейтін дәрежеге жетуі қажет. Жанайдар Майкен, Жаслан Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. ArcelorMittal Теміртау көмір департаменті жылдың үздік ұңғылаушы бригадасын анықтады. Екі күнге созылған кәсіби мамандардың бәсекесіне 8 шахтаның жұмыскерлері қатысты. Үздік нәтиже көрсеткен ұжымдар қаржылай және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Бұрғылаушы бригадалардың сайысы екі кезеңінен тұрды. Алғашқы күні жұмысшылар теориялық білімдерін сынға салса, екінші күні іс тәжірибелік тапсырмаларды орындады. Айта кетейік, статистикалық мәліметтер бойынша шахтадағы бір ұңғылаушы бригада айына 70-80 метрге дейін жолды өтеді екен. Ал қарағандылық шахтерлер айына 200 метрге дейін жүріп үздік нәтиже көрсетіп отыр. Шахтадағы ұңғылаушы бригадалар арасында өткен сайыс жеңімпаздарын марапаттамас бұрын ArcelorMittal көмір кеніштерінің басшылығы өткен жылға қысқаша есеп берді. Департамент директоры Евгений Ромашин өз сөзінде соңғы болған Саран шахтасындағы апаттан кейін қауіпсіздік шараларына баса көңіл бөлудің керектігін айтты. Сондай-ақ өнім көлемін арттырамыз деп, адам өмірін қатерге тігудің керек жоқтығында жұмыскерлерге қатал ескертті. За прошедший год. Өткен жылы біздің шахталардың көрсеткішін жақсы деп бағалауға болады. Әрине қайғылы оқиғалар болып, білікті мамандарымыздан айырылып қалдық. Сондықтан сіздерге айтарым, ең бірінші қауіпсіздік қағидаларын сақтаңыздар. Өнім жоспарынан қалып қойсақ, жетіп алармыз. Бірақ кеткен денсаулық пен адам өмірін қайтара алмаймыз. Қауіпсіз еңбек етейік.
Жылдық есептен кейін көптен күткен сайыс қорытындылары да жария етілді. Биыл ең үздік оңғылаушы атағын Тентек шахтасының бригадасы жеңіп алды. Бірінші орын Костенко шахтасына бұйырса, анкерлерді бекіту аталымы бойынша Шахтинск кен орнының жұмыскерлері үздік деп танылды. Өз кезегінде жеңімпаз атанған бригадаларға департамент тарапы 1 миллион көлемінде қаржылай сыйақы табыс етті. Біз Костенко шахтасының бұрылаушы бригадасымыз. Бұл конкурста бірінші орын иелендік. Жалпы біздің жұмыста жалақымыз өнім көлеміне қарай беріледі. Сондықтан жұмыс қарқынын тоқтатпаймыз. Бірақ қауіпсіздік шараларын да ұмытқан емеспіз. Бір ғана кеніш орын ішіндегі бұрғылаушылардың бәсекесі дәстүрлі түрде өткенімен шахталар арасындағы бригадалар жарысы алғаш рет болып отыр. Содан болар жұмыскерлер арасындағы бәсекелестікте көрсеткіште жоғары болды. Айта кетейік, ArcelorMittal Теміртау көмір департамент ағымдағы жылы 70 километрге жуық кен қазуды жоспарлап отыр. Жанайдар Майкен, Олжас Қаппасов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Наурыз мерекесі жалғасуда. Қаламыздағы ұлттық құндылықтарды насихаттаушы белсенділердің ұйымдастыруымен Наурыз шапати өтті. Жаңа жыл мерекесіне арналған кеш шаһарымыздағы ВОК мейрамханасында тойланды. Наурыз думанына қарағандылықтармен қатар елордадан келген қонақтар да қатысты. Кештің көркін елімізге танымал эстрада әншісі Қарақат Әбілдина кіргізді. Кеншілер шаһарында өткен Наурыз патиге алыстан арт терлетіп келген қонақтардың бірі Гүлшат Еставлет. Қандасымыз дүбірлі тойға Франция астанасы Париж қаласынан арнай жеткен. Сөзінше әкесі кезінде Қазақстаннан Түркияға көшіп кеткен. Сонда түрік қызымен шаңырақ көтерген. Гүлшат 11 жасқа толғанда отбасымен Францияға қоныс аударғандығын айтады. Отбасы мүшелері үнемі қазақша сөйлегендіктен ана тілімді біліп өстім дейді. Алайда Қарағандыға келгенде қазақша білмейтіндермен тіл табыса алмады. Осы Наурыз мерекесіне әдейі Қазақстанға қонаққа келдім. Наурыз мерекесі керемет, әдеми мереке екен. Әдеми байрам. Байрамымыз құтты болсын. Түгелдеріңізде бақыт тілеймін, жақсылық тілеймін. Түгелдеріңіз аман болыңыз. Түгеліміз өз Наурызымызды құрметтейік, дәстүрлерімізді құрметтейік, өзіміздің қазақ тілін құрметтейік деп айтамын. Сіздерге үлкен рахмет. Мерекелік шараға келген қонақтарға кен дастархан жайылып, елімізге танымал әнші Қарақат Әбілдина ән шырқап өнерін көрсетті. Ал көзін жауын алған мұмбыралған бишілер думанды кешінің көркін одан бетер аша түсті. Қонақтарға мерекелік көңіл күй сыйлаған Алтынтой ұлттық құндылыққа негізделген агенттік. Салтанатты шараның негізгі мақсаты Наурыз мейрамын мәртебесін арттырып, мерекеге деген сыйластық пен құрметті күшейту дейді кеш ұйымдастырушыларының бірі Алтын Каникар. Бұл ұйымның құрылғанына биыл 5 жыл толады. Құрамында 40-қа жуық мүше бар. Бүгінде атаулы агенттіктің филиалдары бірнеше қалада жұмыс жасауда. Енді Аллаға шүкір, халық жақсы жиналып жатыр. 200-ге жуық қонақ шақырылған. Қазіргі таңда біздің қаламыздағы ең мықты мейрамхана ВОК-тың аспазшылары тағы да екі дастархан қосып жанталасып, қонақ күтеміз деп бәйек болып жатқан жағдайымыз бар. Бүгін біздің мерекемізге шашбауымызды көтеріп келіп отырған қазақстандық танымал дизайнер Гүлнар Қасым, тележүргізуші еркек қыздарыңыз Нұрбигүл Сағындық қызы келіп отыр. Және көп деген қазақстандық отандық дизайнерлердің ұстазы Лаура Базарбековна келіп отыр. Наурыз шапатиге шамамен 200-ге жуық қонақ келді. Олардың арасында түрлі ойындар ойнатылып, бағалы сыйлықтар тарту етілді. Есте қаларлық үлкен шарада отандық дизайнерлердің жаңа маусымға арналған киім үлгілері де көрермен назарына ұсынылды. Айнұр Бейжанқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласының тұрғындары емханадан өздеріне қажетті ақпаратты бұрынғыдан да оңай біле алады. Қазақтелеком акционерлік қоғамы ұсынған Smart Desk жобасының арқасында емханаларға қоңырау шалу жүйесі жеңілдетілді. Небәрі 3 айдың ішінде ақ халаттылардың жеделділігі байқалып, медициналық көмек көрсетудің сапасы да артты. Көп
көп нөмірлер, желінің үнемі бос болмауы, сапасыз медициналық қызмет. Қазақтелеком акционерлік қоғамы енгізген жаңа жүйенің арқасында қарағандылық емделушілер бұл қиындықтардан бір жол арылды. Емханаға қоңырау шалған азамат керекті ақпаратты оңайлықпен алып қана қоймай, барлық сұрақтарын да қарапайым тұтқа арқылы шеше алады. Емханаларда 3-4 5 номер болса, қазір бір нақты номер берілген, соны бәрі біледі, интернетте бәрінде жазылады, соған звандап өзінің қандай керек сұрақтарын шешеледі. Бұған дейін емханалардың тіркеу бөлімдері кіріс қоңыраулардың 42% ғана қабылдайтын болса, қазір бұл көрсеткіш 2 есеге өсіп, кол орталықтарына түскен қоңыраулардың 96%-на жауап беріліпті. SmartDesk жобасының тиімді жақтары өте көп. Бір жағынан дәрігерлердің жұмысын жеңілдетсе, халықта қажетті ақпаратқа оңай қол жеткізе алады. Ең бастысы, емделуші мен дәрігерлердің әңгімесі автоматты түрде сақталып отырады. SmartDesk атты жобасының енгізілгеніне 3 ай ғана болыпты. Қазір мұндай жүйемен Қарағанды мен Жезқазған қалаларындағы 30%-дан астам емханалары жұмыс жасайды екен. Қазақтелеком акционерлік қоғамының басшылары SmartDesk жобасын облыстың барлық медициналық мекемелеріне кіргізуді жоспарға қойып отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті қарағандылықтар, прокуратура органдары ауыл шаруашылығын субсидиялау кезіндегі заңдылықтың сақталуына әрдайым тексерістер жүргізіліп тұрады. Сол себепті сіздерден субсидиялау кезінде орын алған кезгелген заңсыз деректер немесе агроөнеркәсіп кешені аясында қаржылай көмек беру кезінде негізсіз кедергілер жасау деректер туралы ақпараттарды прокуратура органдарына хабарлауыңызды шақырамыз. Субсидиялау механизмін әрі қарай жетілдіру бойынша ұсыныстар қолдау табады. Өздеріңіздің хабарламаларыңызды экранда көрсетілген электрондық поштасына жолдай аласыздар. Бүгінге айтарым осы, егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Және де жаңалықтардың толық нұсқасын арнамыздың сайттан көре аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.